Адами капиталдың тұрақты дамуының мәні мен мазмұнын дұрыс танымай қоғамның дамуы мүмкін емес. Ғылыми конференцияға қатысушы жас ғалымдар осылай дейді. Ал даму процестерінің заңдылығын дұрыс түсіну арқылы біз заманауи әлеуметтік саясат тұжырымдамасының мүдделері білім беру, денсаулық сақтау, жұмыспен қамту салаларын әлеуметтік жоспарлау, еңбек қатынастарын реттеуді тиімді жүргізе аламыз. Конференцияда талқыға түскен негізгі мәселе де осы. Конференциямыздың негізгі мақсаты қазіргі кезде адам капиталы жаңғыру негізі ретінде қарастыру. Енді жаңа еңбек нарығына жоғарғы бәсекелі қабілетті мамандарды дайындау үшін жаңа білім арқылы келу керек деген мақсатта біздер деген білім алу ғалым арқылы деген мақсатта өткізіп жатқан. 14 секция бойынша жұмыс жасаған конференцияда 300 баяндама қарастырылмақ. Техникалық ғылымдар, жаратылыстану, экономика, әлеуметтік-гуманитарлық, мұнай-газ, ақпараттық салалардың барлығы да бүгінгі ғылыми шарада қамтылды. Жаста болса, ғылымнан алар орны бар жас ғалымдар мұнда Алматы, Мәскеу, Петербург, Саратов, Уфа, Элиста сынды шаһарлардан келіпті. Бұл жергілікті ғалымдардың шетелдік ғылым өкілдерімен тәжірибе алмасуына сеп болмақ. Для молодежи это вот именно на старте. Жастар үшін қазір адами рухани дамитын кез. Ең алдымен қолда бар қорды пайдалана отырып, осы қасиеттерді дамыту қажет. Содан кейін ғана ғылым мен білімге ден қойған дұрыс. Бұл үшін бүгінде барлық жағдай жасалған. Ел болашағы жастардың қолында, солай елбасымыз болашағы жастардың қолында дегендіктен біздер жастар осы рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыратын негізгі бір тұлғалардың біріміз. Сондықтан жастардың орны зор. Біздер елбасымыздың айтқанын біздер жастар әрдайым қолдауға әзірміз. Төрт күнге созылатын шара соңында 18-ші халықаралық жас ғалымдар конференциясында үздік танылғандар салтанатты түрде марапатталмақ. Қоңыр Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТТК Хрейка, Тернаса.